Сіз осы компьютер ойындарын ойнайсыз ба? Атыс, жарыс. Расында пайда болғанда 40 жылдан асқан компьютер ойындарына құмарту үлкен күшінің бәрінде бар. Нашақорлық пен парапар дерт есептелетін ойын құмарлықтың сыры неде? Еліміздегі деңгейі қандай? Жауабын бір кездеп көрек. Компьютер ойыны деп ойнауға арналған арнайы компьютерлік бағдарламаны айтамыз. Оған видео ойындар мен мобильді ойындар да жатады. Әлемдегі компьютер ойындарының тарихы 1940 жылдардан бастау алады. Қазақстандағы нарыққа 2000 жылдардың басында шыға бастаған. Бүгінге дейін ойындардың сан түрі жарыққа шығып, күн санап көбейіп келеді. Ойын жасаушылар бір ойынды толығымен дайындап шығу үшін жарты жылға жуық уақытын сарп етеді. Мәселен, ойын соғыс туралы болса, дәл сол соғыс болған жердің атмосферасын жеткізу мақсатында тарихшыларды жұмыс жасайды. Бірнеше кітаптар ақтарылып, ақпаратты толық алу үшін тіпті өлкетану мұражайларындағы фотосуреттерге жүгінеді. Алайда бұл өнімді жасап, нарыққа шығару қаншалықты қиын болса, соншалық өтімді келеді. 1980 жылы Американың психиатриялық ассоциациясы ойын құмарлықты ауру деп тіркеп, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы нашақорлық пен маскүнемдіктің тізіміне қосқан. Мамандардың пайымдауынша, 2018 жылы компьютер ойындарына әуестенушілердің саны 2 миллиард адамға жетеді. Қазір олардың қарасы 1,5 миллиардты маңайлады. Қазақстандық балалар мен жасөспірімдердің 80% компьютер ойындарына тәуелді. Әсіресе 12-13 жастағы бүлдіршіндердің үлесі басым. Бұл балалардың құқығын қорғау комитетінің мәліметі. Балалардың компьютермен ойнауы қазір өте актуалды әңгіме болып тұр. Жалпы ағзасына баланың әсері, миына, миының қалыптасуына, ой өрісінің өсіп жетілуіне соның әсері өте қиын болып тұрмыз. Ата бабаларымыз бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөліп, балана 7-ге келгенше тыйма, 7-ден 14-ке келгенше құлыңдай қина, 14-тен кейін құрдасыңдай сыйла деп ой өрістің даму кезеңін айрықша назарда ұстаған. Бұл дертке ересектерден көрі жасөспірімдер көбірек ұрынады. Алғашында балалар компьютер ойындарын қызық үшін ойнап көреді. Сосын аяусыз бірін-бірі атып жауына қастандық жасайтын эпизодтарға толы ойындарға байланып, сабақ оқу, ұйықтау, тіпті уақытылы тамақтану жайына қалады. Ерекше бір реңктер қосылған, түрлі түске боялып балалардың санасын жаулап алған компьютер ойындарының сыры неде? Жалпы бұндай ойындарға балалардың кіріп кетуі ең бірінші жанұяның құндылықтарына байланысты. Жанұяда мысалы баламен сөйлесу, көңіл бөлісу деген сияқты, баланың жалпы жағдайын сұрау деген нәрсе болмаса, бала соның ата-анасынан алмаған нәрсені компьютерлық ойындарынан ала бастайды. Зерттеушілер уақытының көбін компьютер алдында өткізетін адамдардың онкологиялық ауруларға ұшырау қаупі жоғары екенін айтады. Әрі бұл ойындардың баланы лейкоз дертіне шалдықтыратыны дәлелденген. Шынында да ойынға салынған адамдардың қоршаған ортамен әлеуметтік байланысын ашарлайды. Осыдан 7-10 жыл бұрынғы ақпарат көздерін ашсаңыз, ойын құмар балалардың орта жасы 14-18 болса, ал қазіргі статистика бұл балалардың орта жасын 9-12 топтап отыр. Демек, ойын құмар бүлдіршіндердің жасы жыл өткен сайын төмендеп келеді. Бала психологиясының қалыптасатын кезеңі де нақ осы шақ. Мысалы, егерде атыс шабыс болса, ол баланың психикасына әсер етеді. Ол ерте сондай заттарды үйрене бастайды. Йода не көрсе, ұшқанда соны өледі дейді. Яғни, бала кезінде немен айналысса, өскенде сонымен енді шолдану не қайбыл. Сонымен айналысатын да шығар. Егерде ол агрессиялық ойын болса, сонда ол шынымен ата-анасына қарсы шығу, төбелес құмар, немесе бір қаруларды пайдалануға әуес болу соған әкелуі мүмкін. Статистикаға сүйенсек, бір ғана қаланың өзінде күніне 2000-ға жуық жасөспірім компьютер клубтарына бас сұғады екен. Алайда теледидар немесе компьютер алдында табжылмай, күні бойы қозғалыссыз отыру баланы ауру етеді. Денсаулығы нашарлап, дене бітімі бұзылады. Қазір байқаған шығарсыздар, көп балалардың мысалы іштері бар да, іштері үлкен болып кеткенде, иықтары кішкентай мысалы. Ол балалардың, көбінесе жасөспірімдер мен мысалы байқаймын. Бұл мен біріншіден байқап қоямын, компьютерде көп ойнайтын балалар.
Қоршаған ортамен араласпай, күндіз-түні компьютерге телміріп, бар қызығын содан табатын балалардың қатары жыл өткен сайын көбейіп келеді. Шетелдерде компьютерге байланып өмірін өткізгендердің арасында аштан өлген оқиғалар да кездесіпті. Медицина қызметкерлері тәуелділіктің бұл түрін техникалық құралдардың негізінде спецификалық эмоционалдық наркоманияға жатқызады. Бұдан бөлек оның адамның сана сезіміне де әсері орасан. Және де бұл жерде көп уақыт мысалы компьютерлік ойын ойнаса, жасөспірім бала, но шынайы өмірде достарымен сырласу, сөйлесу, қарым-қатынас құру деген қабілеттерін қалыптастыра алмай қалады да. Компьютерлік ойындарға кетіп қалады да. Мысалы компьютерлік ойындарда ол басшы болуы мүмкін, я өзінің қалаларын салуы мүмкін. Сол жерде риск дейді ғой, өте үлкен риск. Шынайы өмірде соның бәрін қалыптастыра алмау қалуы өте қауіпті. Бүгінде компьютер клубтарындағы балалар орта есеппен уақытының 3-4 сағатын монитордың алдында өткізеді екен. Ал мамандар компьютер алдында отырудың санитарлық нормасы 20 минут дейді. Қазір мысалы 30% бала мектепте көзілдірік киеді. Бұрын уақытта может 10 киген шығар. А қалған 20-сы осыдан кем отыр. Көздің бұлшық еттері сондай жұмыс дегеннен барады, көз деген шаршайды. Көз шаршайды. Бұлшық еттері даже сол нетті ме, жиырылды ма, сол жиырылған қалпында орнына келмей қалып қоюы да мүмкін. Вот қалып қою жағдайлары көп кездеседі. Сондай жағдайда балада көзінің көруі төмендейді. Бір ғана 2015 жылы әлемдік ойын нарығынан түскен қаржы 79 миллиард долларды құраған. Мамандар бұл көрсеткіш жыл сайын 8.1% артады дейді. Жалпы ойын сатушылардың айтуынша қазір сұраныста PlayStation ойындары. Себебі кез келген компьютер ойындарын қазір әп-сәтте ғаламтордан жүктей аласыз. Ал осы PlayStation ойындарының ең арзаны 25 мың теңгені құрайды. Ал PlayStation-ның өз басы 180 мың теңгеден асып жығылады екен. Мәселен, бір ғана Call of Duty ойынын алсақ, оған жастардың 80% қызығушылық танытады екен. Дені 10-14 жас аралығындағы балалар. Ал астаналық тұрғындардың осындай ойындарға көзқарасы қандай екен? Компьютерлік ойындар негізі өте зиян деп ойлаймын. Балалардың өсіп дамуына ой өрістерін бұзады. Өйткені ол жерде неше түрлі біз білмейтінде неше түрлі ақпараттар алады, жаман-жаман ойындар жазып алады өздерін. Ата-аналары былай қадағалап қарамаса өте өңкей атыс, шабыс, сондай қан, сондай ойындарды көп ойнайды бала. Ол балалардың өсіп дамуына өте зиянды деп ойлаймын. Жоқ, ойнатпаймын. Компьютерге, телефонға қызықтырмаймын балаларды. Өйткені барлық жағынан зиянды деп ойлаймын өзім. Мынау жаһандану дәуірінде осындай қалада өскен балалардың жағдайын енді өз басымыз, бала шағамызбен салыстырып көрсек, бір қуантарлықтай жағдайда емес. Себебі қазір ата-бабамыздан келе жатқан бұрынғы ұлттық салт-дәстүр ойындарымызды балалардың санасына сіңіріп үйретейік дейміз жалпы мектеп жүйесінен алғанда. Бірақ барлығы телефонның, компьютердің басқа да бір қорқынышты ойындарға ауып кете береді. Мысалы мен өзім үйімде кішкентай екі қызым бар, жанымда ертіп жүрген. Солардың өзі мына телефонда кейде бір зеріккен кездерінде ашып қазақтың ұлттық мультфильмдері болады ғой, қуыршақ дейміз. Соларды Қошқар мен Текке, не болмаса анау батырлардың, ер төстіктің киноларын көрсең, біз бетіміз бұрыла бере, дереу Аю мен Маша, не болмаса басқа тағы да бір орыстың, ағылшынның ойындарына кете береді де. Соны ойлаймын, жалпы осы балалардың санасына сіңіру үшін, олар не үшін? Айналасында балалардың бәрі басқа ұлттың қуыршақтарын, мультфильмдерін көріп өскен, соған қарай бейім балаларға, ортаға еліктейді. Бірақ енді жалпы соны дамыту жолында біз емес, қоғам болып, отбасы болып, барлығы бірлікте атсалысса дейміз. Негіз ұлттық ойынды санасына сіңірген бала ертеңгінің Қазақстанның еліміздің патриот ұрпағы болып шығады деген ойымыз бар. Мысалы, әр адам ол ойын ол азартты түрде деп көріну мүмкін, бірақ та кейбір адамдар сол ойындарды өзінің профессиясын болашақ маман ретінде таңдау мүмкін да. Бірақ та ол
қалай ойнауына байланысты. Мысалы, кейбір адамдар азартқа кіріп кетеді, мысалы, 3-4 сағат бойы ойнауы мүмкін. Ол көзге мүмкін зиян болады. А кейбір адамдар азартқа кірсе де өзінің мерасын біледі. Бір уақытта тоқтайды, содан өзінің шегі болу керек. Пайдалы тұстарда болады ғой енді, әрине, бірақ өзім онша қаламаймын балаларды ойнатқан. Ойнатпаймын. Ол балалардың миына әсер етеді деп ойлаймын өзімше. Балаларды басқа жолдарға сүйрелеуі де мүмкін да ол балдарды. Сол үшін өзім ойнатқым келмейді. Қой көрмеген қуада бөлтіреді дегендей, қай істе болмасын қос тізгінді қатар ұстамасақ, сыңар езу бір бүйір қателіктерге орнатынымыз сөзсіз. Яғни, компьютердің пайдалы тұстарында жоққа шығара алмаймыз. Мамандар зерттей келе бұл ойындардың баланың шығармашылық қасиеттерін, логикалық және жобалық ойлау, алда болар шешімді болжау қасиеттерін дамытатынын байқаған. Алайда мұның бәрі өз шегімен, нормасымен қолданған күнде ғана. Негізінде компьютер адамды өмірін жеңілдетуге үлкен әсерін тигізетін керемет дүние. Жалпы осы компьютер жаратылғалы бері, компьютерді ойлап тапқалы бері көптеген істер мысалы оңайлана түсті. Мысалы қазір балалар ағылшын тілінде мысалы компьютер ойындары арқылы меңгеріп жатады. Мысалы көптеген білім алу ресурстары бар, сайттары бар. Ол жерде мысалы сөзді жаттау үшін, бір материалды меңгеру үшін ойын түрінде беріледі көптеген дүниелер. Сол кезінде ол енді пайдасын асады деп ойлаймын. Мысалы, жасөспірім баланың психикасының дамуына тез ойлау қабілетін дамытады және де реакциясын тездетеді. Моторикасын жақсы дамытады. Стратегиялық ойлау қабілетін күшейтеді. Стратегиялық ойлау қабілеті, мысалы, бала үшін өскеннен кейін ол ақша табуға да жақсы, мысалы, өмірде өзінің орнын табуға өте жақсы көмектеседі. Бірақ бұның бәрі нормамен пайдаланған кезде ғана. Қазір қазақтың ұлттық ойындарында сандық форматқа көшкен. Мысалы, бес асық, жамбы ату, тоғызқұмалақ. Олар баланың ұлттық болмысқа сай жетілуіне көмектеседі. Болашақта әдеби шығармалардың өзі компьютер ойындарының негізіне айналмақ. Осылайша өскелең ұрпақ өз батырларымызды танып, ерліктерін үлгідетін болады. Жалпы енді бүгінгі күнде біздің мамандарымыз ойындар жасайтын, компьютер бағдарламаларын жасайтын, олар көбі батыста оқып, білім алып келді. Енді бүгінгі күнде енді біздің елімізде жаңадан бағдарламалар құрылып жатыр, ойын бағдарламалары бар, компьютер бағдарламалары бар. Олардың өздерінің біліктілігін енгізіп келе жатудың тағы бір әсері, оған сұраныс бар бүгінгі күнде. Жалпы Қазақстанды мамандарды алатын болсақ, олардың болашағы кең деп айтуға болады. Себебі қазір барлық мүмкіндіктер бар, шетелде тренингтер де өтіп жатыр, тәжірибе бөлісу де бар. Ондай арнайы бізде технологияларда бөлісу алаңдары да құрылып жатыр. Соның арқасында енді тағы бір серпілістер болатынына күмән жоқ. Психология, әлеуметтану, ақпараттық технология, экономика және саясаттану сияқты салалардың көкейкесті мәселелеріне айналып отырған ойын проблемасын асыл дініміз мүлдем құптамайды. Уақытты харам қылып ысырап ететін құмар ойындар бар. Мен сен ойнап отырмын, ақша тігіп отқан жоқпын дейді. Бірақ кешке дейін олар үшін уақыттың қалай өткенін олар өздері байқамай қалады. А біз жіберген уақытымыз үшін, бос уақытымыз үшін жауап береміз. Ендеше бұл ойында діннің үкіміне келген кезде ешқандай дін, соның ішінде ислам діні бұны құптамайды, бұны дұрыс көрмейді. Бұл ешқандай мына Құранда, дінімізде харам етілген нәрсенің артында пайдасы болмайды. Қоғамдағы жағымсыз әдет дағдының алдын алуда отбасының маңызы зор. Біз баяндаған келеңсіз жағдайларға тосқауыл қою үшін баланың бос уақытын дұрыс жоспарлау керек. Айталық, түрлі үйірмелерге жіберу арқылы бүлдіршіннің қабілетін дамыту қажет дейді психолог мамандар.
Мысалы, ол бұрында 5 сағат компьютерлік ойын ойнаса, енді 2 сағатқа шектесеңіз, 3 сағатын мысалы спорт ұйымдастыру керек. Ол үшін секцияны төлеу керек, апару керек деген сияқты, кәдімгідей ата-ана ретінде баланың осы бос уақытын немен айналысатынын соның бәрін ұйымдастыру керек ата-ана ретінде. Керісінше оны бір пайда нәрсемен алмастыратын болсақ, алхамдулилла, нұр үстіне нұр болады. Интернет форумдардағы ой-пікірлерге көз жүгіртсек, біреулер компьютер ойындарын келешек ұрпақта әу бастан жаңа технологияларға машықтандыратын бірден бір құрал десе, біреулер оны жеткіншектерді есінен адастырып, шынтуай төмірге бейінделе алмайтын делғұлы адамды жасаудың құралы десті. Мұндай кең спектрлі мәселені бір хабарда қамти алмасымыз анық, дегенмен таңдау өзіңізде.